Областта өткен тәулікте 29 адамнан коронавирус анықталды. Петропавлда 13 адам, Қызылжар мен Мағжан Жұмабаев аудандарында 4 адам коронавирус жұқтырған. Қалған аудандарда 2 жағдайдан төмен. Өткен тәулікте қауіпті инфекциядан 1 адам қайтыс болды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, қазір жұқпалы аурулар стационарларында 210 адам ем алып жатыр. Емдеу мекемелер 14%-ға жүктелген, 21 адам жансақтау бөлімшелеріне орналастырылған. Жалпы індет басталғалы өңірде 46 адам КВИ жұқтырса, 42275 адам емделіп шықты. 481 адам қауіпті инфекциядан қайтыс болды.